Украина президенті премьер-министр Николай Азаровтың отставкаға кету туралы өтінішін қабылдады. Азаров Украинада қоғамдық саяси келісімге қол жеткізу үшін өзі осында шешімге келгенін айтты. Себебі қазір қалыптасқан қақтығысты жағда елдің экономикалық және әлеуметтік дамуына үлкен қауіп төндіріп тұр. Ол жағдайды реттеу үшін үкімет қолынан келген бар мүмкіндікті жасағанын айтты. Азаровпен бірге ол басқарған үкімет те отставкаға жіберілді. Янукович премьердің орнын елдегі ең оппозициялық фракция Баткиевшинаның басшысы Арсений Яценюкке, ал Удар партиясының серкесі Виталий Кличкоға гуманитарлық мәселелер бойынша вице-премьердің орнын ұсынды. Бірақ екеуі де бұл ұсыныстан бас тартты. Еске сала кетейік, Николай Азаров үкімет басшысы болып 2013 жылдың мамырында тағайындалған.